Сәлем достар, Изи Қазақтың жаңа эпизодына қош келдіңдер. Біз бүгін Астанадамыз. Нұрзия, сен Астанада туып өстің ғой. Қала жайлы не ойлайсың? Астана менің сүйікті қалам. Өте көркем, жас қала. Өзіме ұнайды. Онда біз бүгін Астананың тұрғындарына қала жайлы сұрақтар қоямыз. Кеттік пе? Кеттік. Астанадансың ба? Иә, Астанадамын. Қанша жыл тұрып жатырсың? Жалпы қосқанда 6 жыл. Астанада тұрасыздар ма? Иә. Қанша жыл болды тұрғандарыңызға? 2014-тен бер. 10 жыл болды. Сіздер астаналықсыздар ма? Иә. Астанада қашаннан бері тұрып жатырсыздар? Мен Астанаға 2013 жылдан бастап көшіп бұл мына жерде тұрмын. Ол қадап осы жақпаймыз. Негізі Ақтөбедеміз. Сіз Астанадансыз ба? Жоқ. Мен қазір Астанада тұратын ғой, вообще Талғарданбыз. Астанада тұрғаныңызға қанша жыл болды? 7 жылдай болып қалды, енді келіп тұрдық, енді сол балалар үшін көшіп келдік, енді жүрміз. Сіздер астаналықсыздар ма? Иә, біздер енді астаналық деуге болады, дегенмен енді мен өзім Павлодар қаласының тумасы, келіншегім Семей қаласынан. Астанада қанша уақыт тұрып жатырсыздар? Астанада мен 2015-те көштім. Осы қалаға, иә. Мен 3 жыл тұрып жатырмын. Астанада туғаннан бері туам, яғни 18 жыл. Қазіргіден де. Мен астаналық емеспін. Мен осы биыл ғана келдім. Мен универге түскем. Яғни бір 4 айдай болып қалған шығар, иә, тұрғаныңа? 4 ай емес. 2-3 ай болып қалыптың деп жүрмін. Астаналықсың ба? Жоқ. Астанада қашаннан бері тұрасың? Астана осы универге келгелі. Иә, 40 ай. Астана қандай қала деп ойлайсыз? Астана жаңа қала. Болашақ бір ең заманауи. Иә, мақсаттар орындалатын қала ол. Бұл қалаға демалуға емес, тек қана жұмыс істеу, 24 сағат жұмыс істеу. Әсіресе жастарға. Астана жас қала, өте бай қала деуге болады. Технология жағынан өте тез дамып бара жатыр. Астана сіз үшін қандай қала? Жақсы қала. Астана енді Астана. Жақсы қала. Өзім Қазақстан ішінде басқа жаққа көшпеймін дедім. Яғни сіздің сүйікті қалаңыз, иә? Иә. Астана менің ойымша ол ең бірінші бизнес және Қазақстанның дамуына әсер ететін қала. Менің ойымша ол ең жылы жер өзім. Астана өте әдемі қала мен үшін, бірақ ауа райы маған ұнаған жоқ. Өйткені менің өз қаламда ауа райы андай жылырақ болады, Астана кейін салқын болып кетті. Ал өзің қай қаладансың? Қостанай облысы, Арқалық қаласынан боламын. Арқалық өзіме жылы болып көрінеді. Астанада не ұнайды? Астана осы жерде менің жақындарым тұрады, менің отбасым тұрады, сондықтан ұнайды. Ауа райымен, деп ба? Бүкіл жағдай жасалған, жұмыс істеймін деген адамға, жастарға барлық программалар бар, үй алуға да, жұмыс жасауға да, сол жағымен ұнайды. Ал Астанаға бірінші рет келген адамға қай жерді көрсетер едіңіздер? Енді бүкіл Астанаға келген адамдар Бәйтеректен бастайды деп ойлаймын, бір ойым. Бәйтерек, Экспо бар, Хан-шатыр бар, жаңағы океанариум бар, сондай жақтар бар. Астана жалпы несімен ұнайды сіздерге? Сол перспективы, мүмкіндіктер біздің қалаға қарағанда, Ақтөбеге қарағанда, мысалы, көбірек деп ашықта сол себепті ұшып келдік. Жалпы Астана сіздерге несімен ұнайды? Климатмен деп пе? Алматы сияқты да тептеліс деген, енді сондай бір мәселелер жоқ, яғни қаланың бір шетінен басқа шетке жету оп оңай енді. Астанада сізге не ұнайды? Қыдыратын жеріміз осы жерде тұрамыз, осы маңда тұрамыз, это біріншіден. Екіншіден жарықтары бар, патруль жүреді, енді тынышырақ қой, атын балалар үшін уайым қайғы жоқ да, бірнеке болып қалады екен. Қазақтардың арасында криминал кішіліктер онша жоқ. Сол жақсы оны ұнайды енді. Астанада бәрі ұнайды, ауасы таза. Все-таки жел, самал жел соққан кезде вообще керемет Астана, жаздың күні вообще жақсы. Астанада саған не ұнайды? Астанада ең бірінші әрине ол біздің халық өте жақсы, көбінесе қиын сәттер болса да әрине көмегін беретін. Екіншіден ол біздің структурамыз қаланың ыңғайлы, алысқа бару қиын емес. Осыны айтып мен қаламда. Астана елордамыз басқада болған соң, сол әдемілігімен. Басқа қосатының бар ма? Қосатын болғанда сол Бәйтерек. Ал ұнамайтын нәрсе бар ма? Так, біріншіден ауа райы әрине, онымен бәрі келіседі. Негізі осы қаланың мінезі бар, өте ауыр мінезі, ешкімді аямайды. Не адамдар сол қысына, жазына төзу керек. Сол екіншіден баратын жеріңе жетіп болмайсың. Бүкіл жерге көлікпен баруың керексің. Мен көлікті айдамаймын және негізі жаяу жүргенді жақсы көремін. Сондықтан мен үшін өте ыңғайсыз. Ұнамайтын нәрсе бар ма? Грибнойдың суы жоқ деп пе? Алыстан келдік деп. Осыны бітірген. Ұнамайтын дүние. Ұнамайтыны бізде көшелерде су әрдайым тұрады. Қазір осы жақында бірден жаңбыр жауып, бірден күн суытып, бүкіл жерде мұз тайғақ. Ол деген ең үлкен кемшілік сол деп ойлаймын. Жол ғана. Ал сіз үшін? Маса болмаса жазы күні анау біз жағалау жақтан тұрамыз. Маса енді Құдайға шүкір маса көп жақта. Басында суық болғасын ұнамайды. Қазір үйренісіп кеттік. Жолдар ұнамайды. Жолдар. Неліктен? Қазақстан бойынша жаман сияқты бізде жолдар. Ақтөбемен салыстырғанда бірақ жолдар жақсы. Енді Астана болғасын мен ойлаймын, енді жолдар сай болу керек. Иә. Ұнамайтын бар. Әжетханалар. Мына таяғы болсын, осы жері болсын, әжетхана жоқ та, не жерде бір-ақ жерде бар, бір-ақ жерде ме, екі-ақ жерде бар. Мына жерге жата береді, онысын жауып тастайды. Онысы істемейді, не қылмайды, мысалы сол жағы. Сосын барып мына қоқысты бүйтіп шашып кететіндері. Жастар ма? Иә, жатыр. Мына ненің отырған орындыққа бүйтіп аяғымен шығып кететіндері. Жазып кетеді. Ну, сондайлар, солар ұнамайды енді әрине. Бірақ енді бәрі түзеледі ғой. Басқа тағы қосатыныңыз бар ма осы сұрақтар бойынша? Да, жоқ. Акиматқа көбірек осындай жерлерде, нелерді әжетханаларда үшін ол жалғыз маған емес керек зат. Бүкіл осы жерде серуендеп жүрген адамдарға керек зат. Жақсы, ал Астананың ұнамайтын жері бар ма? Сіздерге ұнамайтын тұстары, мысалы? Ұнамайтын жерлері енді. Қалған ұнайды. Желтоқсаннан бастап енді ақпанға дейін. Ауа райы әрине. Өйткені бізде жазда мысалға 40-қа дейін барса, ал қыстың орайында керісінше минус 40-қа дейін барады. Мысалға мен өзім қаламда бір жерден бір жерге жүру үшін 10 минут бара саласың да, ал Астанада 40 минут 1 сағат жүру керексің. Сүйікті жерлерім бар ма? Ол қандай жерлер, ол жерде не істеуге болады? Менің үйімнің қасында бір саябақ бар, президенттің саябағы. Сол жер өте ұнайды, өте ерекше. Сол қаланың ішіндегі бір оңаша арал сияқты жер, әдемі, табиғаты керемет, өзеннің жағасында отыруға болады. Велосипед айдауға болады. Ең қызық жері сол жануарлар бар. Бақалар, үйректер, кірпілер, қояндарды да көруге болады. Сондықтан сол жер ең сүйікті жерім. Ең ұнайтын жер ботаникалық, енді қыстың кезінде мега. Өзіңіздің сүйікті жерлеріңіз бар ма осы қалада серуендеуге, мысалы баратын? Осы жаққа келеміз, негізі біз левый беректе тұрамыз, бірақ осы жаққа келеміз. Осы жақтың атмосферасы сондай бір ерекше. Астанаға көшіп келіңіздер. Жақсы суық болса да негізі жақсы қала. Сүйікті жеріңіз бар ма? Осы жер, осы жерде жағалаудың бойы, мына жерде саябаққа кіреміз, мына жаққа кіреміз, енді пенсияда болғаннан кейін ары бері жүріп, сол жүргенге демалып, жүргенге ыңғайлы да. Сондай саябаққа ушусыз кішкене. Осы жағалаудың бойы серуендеуге жақсы. Онша машиналары көп жүрмейді, а так театрлар жақсы, қазақ театрлары жақсы, жастар театры. Сүйікті жерім көп, мысалы осы Атырау, Маңғыстау, жаңағы осы жағалау, көптеген жерлер бар. Хан-шатыр деген сияқты тұратын жерлер. Астананың қай жерінде көбірек боласың? Көбінесе ма? Көбінесе мен осы неде боламын, жағалауда боламын, Атырау маңында. Сүйіктім ол Алматы ауданындағы жүрек паркі болсын. Өзім сол жерде көп уақыт өткізгем жас кезімде. Достармен ойнап, сол үшін ол ең жүрегіме ыстық жер болсын алады. Бүгін біз Астана жайлы адамдардың пікірін білдік. Көбі Астананың артықшылықтары мен кемшіліктері бар дейді. Бірақ Астана өте дамып келе жатқан жас қала болғандықтан көруге тұрарлық деп санаймыз. Біз Астанаға шақырамыз және Астанада күтеміз. Сау болыңдар.